Ассалаумағалейкум халқым. Мына бір қызық дүниені оқып отырып таңғалып отырмын да. Қазағым деген дана халық қой. Не мектеп оқымаған, не университет бітірмеген, бірақ даналығы қандай. Табиғатпен байланысы, жан-жануармен байланысы өте мықты. Мына мешіт салған кезде ақ бураны жібереді екен. Ақ бура қай жерге барып шөгіп жатады, сол жерге мешіттің күмбезін шығарады екен. Ақ бура тек қана энергия түсетін жерге жатады екен. Сонда адам мешітке келген кезде мына күмбезден мықты энергия беріледі, адамның бойын тазартып, және де адам деген дұға, намаз оқыған соң жеңілденіп шығатын содан. Екінші бір қызығы, мына орыстарда да бар екен. Кезінде мына шіркеу салғанда орыстар мысықты жібереді екен. Мысық қай жерге барып жатады, сол дәл жатқан жерінен, төбесінен шіркеудің не монастырьдың куполын шығарады екен. Сонда мысықтың да қасиеті аспаннан энергия түсетін жерге ғана жатады. Аспан энергияны соратын жерге мысық ешқашан жатпайды екен. Міне кереметтігі осында. Енді қараңыздар, бұған сенбесеңіздер, мысық ұйықтайтын жерге барып төсегіңіз салып сол жерге ұйықтасаңыз, 5-10 сағат ұйықтаңыз, 15 минут ұйықтаңыз, ұйқыңыз қанып, көзіңіз шырадай ашылып, жақсы болып жүресіз. Ал егерде мысық жатпайтын жерге төсегіңізді салып сол жерге ұйықтасаңыз, маған десе бір күн ұйықтаңыз, 10 сағат ұйықтаңыз, қанша ұйықтасаңыз да денеңіз дел сал болып, ұйқыңыз қанбай, міне сондай жағдайға душар боласыз. Міне тылсым табиғаттың, аспанның кереметтігі бір осында жатыр.